канализациялық қос дейміз, тазалау ғимараттарынан тұмба алаңдарының тозығы жеткен, бұл ертеден бер салынған, 80 жылдар салынған. Жуырда қала тұрғындары жағымсыз иістен арылып, ауа сапасы жақсарат. Эколог мамандар қаладағы кәріз жүйелерін тазартуды қолға алды. Банктық қарыздар мен салық берешегі өсімақы өсуі тоқтатылады. Және кәсіпорынның барлық қарызы бекітілген төлеу кестесіне сәйкес кезек бойынша өтеледі. Карантин талаптарын бұзған ақтөбеліктерге 56 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Бұйрыққа бағынбай той садақа жасайтын нысандар қатары азаймай тұр. Облыс бойынша 45 қосымша білім беру ұйымдары бар, соның 15-і Ақтөбе қаласында орналасқан. Өңірде 219 мектеп дәстүрлі түрде білім берсе, 184 білім беру ұйымында сабақтар қашықтықтан жүргізілуде. Ұстаздар ата-ана да оқушы да қос платформада өтіп жатқан сабақтарға үйреністі деп отыр. Армыстар эфирде кешкі жаңалықтар студияда Салтанат Оңғар. Кеше қалада екі бірдей жол көлік апатынан жаяу жүргіншілер зардап шекті. Бірінде Hyundai Accent автокөлігінің 32 жастағы жүргізушісі Гришин көшесінде қатты жылдамдықпен келе жатып жолды белгіленбеген жерден өтпек болған. Жасөспірімді қағып кетті. Қыз бала медициналық орталыққа жеткізіліп, көмек көрсетілгеннен кейін үйіне жіберілді деп хабарлайды облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметінен. Сол күні таңғы 10:30 шамасында Toyota Land Cruiser автокөлігінің 45 жастағы жүргізушісі Әбілхайыр Хан даңғылында көлік тұрағынан қозғала бере 79 жастағы зейнеткерді түйіп кетті. Жүргізуші көлікті орнынан қозғамас бұрын жан-жағына қарап айналасын тексеріп алмаған. Қария облыстық жедел жәрдем ауруханасына жатқызылды. Шалқар ауданының 4 тұрғыны құрттың сирек түрлерін жинағаны үшін ұсталды. Облыстың полиция департаментінің баспасөз қызметінде хабарлағандай, 6 қыркүйекте Құланды шегара бекетінде Шалқар ауданының 4 тұрғыны ұсталды. Ер адамдар Шалқар ауданы аумағында сирек кездесетін артемия құрттарын жинаумен айналысқан. Күдіктілерден 8 қап құрт тәркіленді. Тергеу амалдары жүргізілуде. Бұл жәндіктер ақуызға бай болғандықтан құнды. Балық аулауға жем ретінде косметологиялық және биоқос қоспалар әзірлеуде таптырмас шикізат. Көп ұзамай қаланың ауасы тазарады. Өңірдің экология департаменті экологиялық ахуалды жақсарту үшін маңызды шараларды қолға алды. Ең алдымен қабылданып отырған шара қаладағы жағымсыз иістің шығуына себеп болып отырған кәріз жүйелерін тазарту. Ол үшін атқарылатын жұмыстардың арнайы сызбасы дайындалып, департамент пен Ақтөбе Су Energy Group акционерлік қоғамы бірігіп әрекет ететін болады. Бұл туралы бүгін арнайы ұйымдастырылған баспасөз турында айтылды. Қалалық кәріз жүйелеріне 4000-ға жуық өнеркәсіптік кәсіпорындар мен мекемелер ағынды лас суларын төгеді. Олардың сапасын бақылаумен Ақтөбе Су Energy Group акционерлік қоғамы айналысады. Облыстың экология департаменті аталмыш мекемемен бірлесіп, ауа сапасын тазарту бойынша шаралар атқаратын болады. Ақтөбе Су Energy Group акционерлік қоғамымен осы ауаны қалай болғанда да ауа атмосферасын Ақтөбе қаласын дұрыстау, мына жағымсыз иісті жою жөнінде бірқатар жұмыстар жүргізу керек. Ең бірінші қазір қолға алып атқаны мына бұлардың енді біздің мына департаменттің анықтауы бойынша осы иістің бәрі мына көмірсутегінің иісі болмаса жағымсыз иіс, бұл осы мына канализациялық жүйелердің тозуынан, канализациялық мына қос дейміз тазалау ғимараттарынан тұнба алаңдарының тозығы жеткен, бұл ертеден бері салынған, 80 жылдар салынған. Биыл тамыз айының 20-сынан бастап қала әкімдігімен кәріз тазарту имараттарында катализаторларды қолдану арқылы кәріз желілеріндегі жағымсыз иістерді басу бойынша шаралар қайта жандандырылды. Аталған тәжірибе 2018 жылы оң нәтиже берген болатын. Ендігі таңда қазір қалада иістерді азайту мақсатында 6 осындай канализация сорғылау бекетінде біз жаңағыдай катализатор ифказ дегенді пайдаланып жатырмыз. Олардың барлығы осы арада осы катализатор кәріз суына қосылады да араласып бүкіл линияны тазартып конечный соңғы жаңағы кәріз тазарту бекетіне барған кезде соның бәрі линияның бәрі тазартылады деп иіс азайды деп жатырмыз. Онымен қатар өзіміздің қаражатымыздың есебінен биыл өз қаражатымыздан биыл 11 үлкен осындай үлкен кнеистер бар. Солардың барында желдеткіш жүйелері бар, мына вентиляционный система дейді. Солардың бәрін алмастыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз, биыл аяқтаймыз бұйырса.
Амангелді Боранқұловтың айтуынша, қаладағы ірі кәсіпорындар кәріз жүйесіне ағынды сумен қатар зиянды қалдықтарын да жібереді. Сондықтан Ақтөбе Су Энерджи Групп акционерлік қоғамы ағымдағы жылы қаладағы ірі мекемелерге 1005 зертханалық талдау жүргізген. Нәтижесінде 136 заң бұзушылық анықталып, кәріз жүйесін зиянды заттармен ластаған мекемелер кәріз жүйесінен ажыратылған. Жанар Чапаева, Жаслан Жұбаев, Тәулік. Облыста карантин ережелерін бұзушылар саны артты. Арнайы мобильді топ жұмыстың нәтижесінде шілденің 5-нен бері тәртіп бұзғандарға қатысты 500-ден астам хаттама толтырылып, 56 миллион теңге айыппұл салынды. Облыстың тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің мәліметінше, бұйрыққа бағынбай той садақа жасайтын нысандар азаймай тұр. Өңірдегі карантиндік шектеулер біртіндеп жеңілдетілгенмен демалыс күндердегі локдаун әлі күшінде. Қалың бұқара жиналатын мерекелік шараларға қатаң тыйым салынғанмен тәртіпке бағынбай заң бұзушылықтарға жол беретіндердің қатары әлі де азаймай тұр. Өз кезегінде арнайы мобильдік топтың жұмысы қарқынды жүріп жатыр. Олар облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері қабылдаған қаулының орындалуына бақылау жүргізуде. Өткен екі ай ішінде бұйрыққа бағынбай заң бұзғандардың үстінен 504 әкімшілік хаттама толтырылған. Нәтижесінде 56 миллион 73930 теңге көлемінде айыппұл салынды. Негізінен бұзушылықтар мына объектінің жұмыс уақыты бойынша ол 23%-дай құрайды. Сонымен қатар мына бетпердені кию жөнінде тәртібін сақтамау жөнінде, сонымен қатар әлі де облыс бойынша әртүрлі мерекелік шараларды ұйымдастыру, соны жүргізу бойынша әлі де сондай нелер бұзушылықтар кездесіп отыр. Ол бойынша қазіргі таңда 18 қоғамдық орындарына 6 миллионнан астам оғанда айыппұл салынды. Атап өтейік, бүгін еліміздің денсаулық сақтау министрі Алексей Цой орталық коммуникациялар қызметінде брифинг өткізіп, Қазақстан коронавирус инфекциясының болуы ықтимал екінші толқынына дайындалып жатқанын мәлімдеген еді. Эпидемиологиялық ахуал тұрақталғанымен қауіптің беті біржолата қайтты деуге әлі ерте, дейді министр. Сондықтан елдегі карантиндік шектеулердің бірқатары әлі де сақталады. Оның ішінде демалыс күндердегі локдаун күшінде қалады. Ақтөбеде өңірдің бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің 1-ші қаулысына сәйкес келесі нысандардың жұмысы сенбі жексенбі күндері уақытша тоқтатылады. Сауда ойын сауық орталықтары, сауда үйлері, сауда желілері, сұлулық салондар, сонымен қатар спа орталықтары, косметологиялық объектілер, сонымен қатар шаштараздар, фитнес және спорттық орталықтары, бассейндер, спорт кешендері, мына діни объектілері, ашық ауада жасайтын аттракциондар, сауналар, осылардың барлығы жексенбі, сенбі күндері жұмыстарын тоқтатылады. Сонымен қатар азық түлік, киім кешек, құрылыс заттарын сататын жабық базарлардың да демалыс күндері жұмыс істеуіне тыйым салынған. Бұл шаралар аурудың таралуын болдырмай, жағымды динамиканы сақтау үшін жасалып отыр. Сондықтан облыстың тауарлары мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті тұрғындарға мерекелік отбасылық шараларды тоқтата тұру керектігін ескертеді. Қоғамдық орындарда бетперде тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтауға, қолды жиі жуып, антисептиктерді пайдаланып лануға шақырады. Жанар Чапаева, Алексей Уразов, Тәулік. Өңірде 219 мектеп дәстүрлі түрде білім берсе, 184 білім беру ұйымында сабақтар қашықтан жүргізілуде. Бүгін өңірлік коммуникация қызметінде биылғы оқу жылының өзгерістері туралы баяндаған облыстық білім басқармасы өкілі ата-ана да оқушы да қос платформада өтіп жатқан сабақтарға үйреністі деп мәлімдеді. Жаңа оқу жылында өңірде 13 мыңға жуық оқушы дәстүрлі, 22 мыңға жуық бала қашықтықтан білім алып жатыр. 3 мыңға жуық оқушы өз қалауымен үйірме сабақтарына барып жүр. Бірқатар мектептер бойынша 1312 кезекші топтар ұйымдастырылған. Дәстүрлі түрде білім беріп жатқан мектептерде әр сабақтан соң ғимарат ішін жеделдету мен дезинфекциялау режимі қатаң сақталған. Бұл үрдісті санитарлық эпидемиологиялық мекемелерден мамандар қадағалауға алған. Мектептерде маска тағып жүру міндеттелген. Медициналық бақылау күшейтілген. 17 042 бала
осы кезекші топтарға барып жүр. Білім басқармасының тарапынан тағы да осы аптада зерделеу жұмыстары жүргізіліп, жаңадан вакантық орындар ашылып, толығыменен балаларды қабылдау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді жалпы қосымша білім беру ұйымдарына келетін болсақ, бұл жерлерде де бала саны 5 баладан артық емес, осындай қосымша білім беру ұйымдарында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Облыс бойынша 45 қосымша білім беру ұйымдары бар, соның 15-і Ақтөбе қаласында орналасқан. Кей оқушылар үйден білім алып жатқандықтан үй тапсырмасының орнына қайталау сабақтары жүрет. Олардың өзі қысқартылған. Көркем еңбек, музыка, өзін-өзі тану, дене шынықтыру пәндерінен тапсырмалар бір-екеуден аспайды. Тапсырмалар жас ерекшеліктеріне сәйкес, бейне ресурс немесе педагог ұстанымдары бойынша жаттығуларды қарау және орындау түрінде беріледі. Негізгі сабақтарымыз бар, сол негізгі сабақтардың барлығын кезекші кластарда дәстүрлі штаттық режимде оқытып жатырмыз. 5 күндік жағдайда 2 ауысыменен. Бір мұғалім өзінің класы 2-ге ата-ананың өтініші арқылы бұл жерде барлығы ұйымдастыратын. Бір мұғалім өзінің класының 2-ге бөле отырып, кезек, егер ата-ананың рұқсаты өтініші болатын болса, түске дейін, сосын 11-12-лерде өзен екінші кезең басталады, сол кезеңде екінші топты бастап, екі кезеңде өткізіп отыр. Мұғалімдердің цифрлық сауаттылығын арттыру және білім беру платформаларында жұмыс жасау дағдыларын жетілдіру мақсатында облыстың 15 мыңнан астам педагогы қысқа мерзімді біліктілікті арттыру курстарынан өткен. Барлық ұстаздардың онлайн түрде өткізетін сабақтары онлайн мектеп кезет сайтынан бақыланады. Әрбір мектептің информатика пәні мұғалімдері платформаларда жұмыс жасаудың практикалық жағын пысықтаған. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Пандемия салдарынан орын алған дағдарыс көптеген кәсіпорындар мен мекемелерге кері әсерін тегізгені белгілі. Сондықтан ел үкіметінің ағымдағы жылғы 20 мамырдағы қаулысымен қиындыққа ұшыраған кәсіпорындарды қолдау үшін жыл соңына дейін оңалту рәсімін белсенді жүргізу шарасы көзделген. Бұл шараның тиімділігі мен қолдану тәртібі жөнінде бүгін облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің мамандары баяндады. Егер де борышкер өзінің төлем қабілетін қалпына келтіру мүмкіндігі болған жағдайда, кредиторлар жиналысының шешіміне сәйкес оңалту рәсімін қолдану туралы сотқа өтініш бере алады. Оңалту рәсімінің тиімділігі ол енгізген сәттен бастап берешектің барлық түрлері бойынша, соның ішінде банктік қарыздар мен салық берешегі өсімақы өсуі тоқтатылады және кәсіпорынның барлық қарызы бекітілген төлеу кестесіне сәйкес кезек бойынша өтеледі. Яғни ол кәсіпорынның әрі қарай жұмыс жүргізуіне өз септігін тигізеді. Оңалту рәсімі төлемге қабілетсіз кәсіпорындардың қаржылық экономикалық жағдайын сауықтыру үшін қажетті шара. Аталған рәсім бойынша сауалдарға жауап алу үшін облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің 97-21-14 нөміріне хабарласуға болады. Қазақстан коронавирус инфекциясының болуы ықтимал екінші толқынына дайындалып жатыр. Бұл туралы елдің денсаулық сақтау министрі Алексей Цой айтты деп хабарлайды Қазақпарат. Министр республика бойынша 71126 төсек орын дайындау жоспарланғанын, қазіргі уақытта 10257 төсек орын бар екенін жеткізді. 13-ші модульді жұқпалы ауруханаларын салу жоспарланған. Екі ірі клиникада қайта өңдеу жұмыстары жүруде. Емханалар деңгейіндегі 3640 көшпелі бригада ұйымдастырылды. 5098 өкпені жасанды желдету аппараты жеткізілді. 21566 төсек орын өттегімен қамтамасыз етілді деп түсіндірді Алексей Цой. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Кеше Қазақстанда белгілері коронавирусқа ұқсас пневмонияға 347 адамның шалдыққаны анықталды. Сәрсенбігіні пневмонияның осы түрінен бір адам қайтыс болған. Бұл туралы денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Министрлік 1 тамыздан бері пневмонияның осы түріне шалдыққандарға бөлек код беріп, жалпы пневмониядан бөлек есептеп келеді. 1 тамыз бен 9 қыркүйек аралығында 28575 адам коронавирус пневмониясына шалдыққан, 317 адам қайтыс болды, 6605 адам жазылды. Өткен тәулікте елде 86 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Бір күнде 206 адам жазылып шықты, 5 адам көз жұмды. Бұл туралы денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Кеше Шығыс Қазақстан облысында 17, Нұр-Сұлтанда 13, Алматыда 11 адамнан вирус табылған. Қалған облыстар мен қалалардағы көрсеткіш 10-нан аспайды. Қызылорда облысы мен Шымкент қаласында жаңа науқас тіркелмеген. Елде коронавирус жұққаны ПТР тестімен расталғандар 106584 адамға жетті. 90%-дан астамы жазылған. Наурыз айынан бері 1651 адам ковидтен қайтыс болды деп айтылады. Қазір 4685 адам
емделіп жатыр 34 бала. 132 адамның жағдайы ауыр, 26 адам жасандатын салу аппаратымен демалып жатыр. Грекияның Лизбос аралында босқындар тұратын лагер өртеніп кетті. Бұл туралы BBC агенттігі ақпарат таратты. Қаза тапқандар жоқ. Түтінге тұншығып, зардап шеккендер бар. Бастапқыда 3000 адамға есептелген лагерде 13000-ға жуық адам тұрған. Бұл 70 елдің мигранттары, көбі ауған азаматтары. Бұған дейін Грекияның премьер-министрі Кириакос Мицотакис болған оқиғада босқындардың өздерін кінәлаған. Оның айтуынша, олар 35 мигранттан коронавирус анықталған соң үлкен агрессияға жол берген. Ел билігі ауруға шалдығып, карантиннен қашып кетпек болған барлық мигранттарды ұстағанын айтты. Өрттен кейін босқын лагерь аумағынан кетуге рұқсат етілді, алайда полиция олардың көршілес елді мекендерге кіруін болдырмау үшін жолдарды жауып тастады. Мыңдаған адам панасыз қалған, ел билігі оларға уақытша баспана іздеп жүр. Германияның сыртқы істер министрі Хайко Маас болған оқиғаны гуманитарлық апат деп атап, твиттерде босқындарды оларды қабылдауға дайын болған Еуроодақ елдеріне үлестіру қажеттілігі туралы жазды. Чехияда бүгіннен бастап тұрғындар қоғамдық орындарда маска тағуға міндетті. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше елде вирус жұқтырғандар күрт көбейген. Кеше бұл елде 1164 жаңа науқас анықталғаны хабарланды. Оған дейін бұл көрсеткіш 500-700 аралығында болған. Науқастардың жалпы саны 29777 адамға жеткен, 20164 адам жазылды, 441 адам қайтыс болған. Бұған дейін үкімет 1 қыркүйектен бастап тұрғындарды қоғамдық көліктерде маска тағып жүруге міндеттеген еді. Осы аптада барлық түнгі клубтар мен барлар жабылды. Карантин шаралары кемінде тағы 10 күнге созылады. Эпидемия экологиялық ахуал оңала қоймаған елдерден келген азаматтар Чехияға кіру үшін коронавирус жұқпаған туралы тест нәтижесін көрсетуі тиіс, немесе келген соң карантинде болуы керек. Үкімет бұған дейін көрші Польша, Словакия, Аустрия және Германиямен шекарасын ашқан еді. Бүгін Корсикада жерорта теңіз мемлекеттерінің МЭД-7 саммиті басталды. Елисей сарайының коммуникесінде хабарланғандай, жиында Грекия, Кипр мен Түркия қатынасындағы дағдарыс қозғалады. Бұл орайда мәселе мұнай қайраңдарына қатысты. Афина мен Никосия Түркия бұрғылау жұмыстарын Грекияның суларында жүргізіп жатыр деп топшылайды. Еуроодақ пен Анкара байланыста осы саммитте қаралады. Жерорта теңізін бөлісе алмай отырған мемлекеттер қатынасындағы дағдарыс 10 жылдан бері шешілмей келеді. Түркия Ливиямен, ал Грекия Мысырмен келісімшарт жасасқалы жағдай ушықты. Еуроодақ қарап қалмақ емес, Түркияға санкция салуды ойластырып жатыр. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев Қостанай облысының шаруаларымен кездесті деп хабарлайды Қазақпарат. Мемлекет басшысы Қостанай облысына жұмыс сапары аясында егіс алқаптарын аралап, астық жинау барысымен танысты. Президентке егін орағы науқанының соңғы кезеңі туралы ақпарат берілді. Бүгінге дейін өңірде дәнді дақылдардың 3,1 миллион гектары, немесе 76% жиналған, өнімділігі әр гектардан 10 центнерден айналып отыр. Астық жинауға 9100 комбайн жұмылдырылған. Жуық арада дәнді дақылдарды жинау науқаны аяқталады. Сонымен қатар мемлекет басшысына өңірде жүзеге асырылып жатқан мал шаруашылығын дамыту, агроөнеркәсіп кешенін цифрландыру, ауыл шаруашылығы техникасын құрастыру жобалары туралы мәлімет берілді. Қасым Жомарт Тоқаев ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілермен кездесуде аграрлық саланың табысы дамуы жалпы ел экономикасының бәсекеге қабілеттілігін айқындайтын негізгі фактор екенін атап өтті. Мектептерде 1-90-да қашықтан оқыту форматын сақтауды ұсынамын дейді денсаулық сақтау министрі Алексей Цой. Қазіргі кезде жедел респираторлық вирустық инфекцияға коронавирус қосылып кетеді деген қауіп бар. Ал 15 қыркүйек пен 15 қазан аралығында тұмауға қарсы вакцинация жүреді. Осылайша әлеуметтік осал топтарды және балаларды тұмаудан қорғай аламыз, деді Цой орталық коммуникациялар қызметінде өткен онлайн брифингте. Министрдің айтуынша, жаңа оқу жылы басталғалы бері коронавирустық инфекцияның инкубациялық кезеңі, яғни 14 күнде өткен жоқ. Негізгі мақсат коронавирустық инфекцияның екінші толқын жол бермеу. Қашықтан оқыту шарасында осы мақсатта қолға алынды. Қазіргі кезде біз жеңілдету шараларын қарастырып жатырмыз, бірақ бұның бәрі кезең-кезеңмен жасалатын болады, дейді Сой. Шағын жарнамалық үзілістен соң көретін ақпараттар легімен таныс болыңыздар. Жас металлургтар жұмыссыз қалмайды. Қаладағы жоғарғы оқу орны жұмыс берушілермен ынтымақтастық келісімін жасады. Отбасы бақыт мекені бүгін осындай атаумен Сағи Жиенбаев атындағы жасөспірімдер кітапханасында отбасы күніне арналған кездесу өтті. Рахат дегеніміз бақыттың қуатында екені дәлелденген. Өзіңізді және жақындарыңызды Экспрессо кофейнясының тіл үйірерлі тәттілерімен еркелетіңіз. Торттардың кең таңдауы, кез келген талғамға сәйкес дайыны және тапсырыспен жасалады. Джем қосылған пирогтар және дәмді пицца. Мереке мен қарапайым күнде де қуаныш сыйлаңыз. Экспрессо кофейнясы Локомотив кинотеатрында.
Нағыз қыдырыс табиғат аясында болу керек. Зимний сад мейрамханасы сіздерді жазғы алаңға шақырады. Біздің жазғы орнымыз мейрамхананың жайлылығына табиғат аясымен әрі береді. Кәуеппен люлекебаптың аңқыған иісі гүлдермен саялы бақтың ортасында тартымдырақ бола түсті. Сарқыраманың тазалығы, салқын сусындар, шығыс және еуропалық ас үйдің тағамдары. Ал дәл қасында мейрамхананың жабық залы, би алаңы бар. Жазғы бақ қысқы бақтың жалғасы. Өз мерекеңізді таза ауада тойлаңыз. Кіру есігі ретро-парк жағында. Рика ТВ-ны онлайн қара. Сүйікті арнаңда, қаланың кез келген жерінде қара. Рика ТВ-ны онлайн қараңыз. www.rikatv.kz сайтында. Рика ТВ.kz сайтында. Жергілікті жаңалықтар. Қаладағы ақша айырбастау бекеттерінде түске дейін 1 ақш доллары 428 теңгеге сатылды. Ал сатып алу 426, кей жерде 426 теңге 50 тиыннан. Доллар әзірге еркін саудада. Теңгеге шаққанда шетел валютасы құнының төмендеуі маусымдық өзгеріс. Салық науқанындағы шетелдік валютаның төмендеуі ішкі нарықтағы бағаларға әсер етуі мүмкін екенін Қазақстан Республикасының ұлттық банкі төрағасының орынбасары Әлия Молдабекова үкімет сағатында хабарлады. Көк қағаз құнының түсуіне туризм саласындағы дағдарыс та себеп делінген хабарламада. Металлургия саласын меңгерген жастарға бос жұмыс орындары бірден ұсынылады. Соңғы курсты тәмамдаған студент жұмыс іздеп уақытын жоғалтпақ емес. Бүгін Құдайбергенов Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университеті Ақжол Газ Сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен жоғарғы оқу орнының шикізат саласындағы кәсіпорындарымен ынтымақтастықтағы аясында келісімшартқа қол қойды. Бұл меморандум бойынша қос тарап оқуын тәмамдағалы тұрған жасқа ыңғайлы жұмыс орнын ұсынуы тиіс. Түр-түрлі бағыттан жоғары білімді мамандар даярлауда. Ол біздің бәрімізге мәлім, оны білеміз. Негізіне біздің университетте осы бүгінгі күнде техникалық бағытында мамандар даярлаудан тәжірибесі де бар. Қазіргі күнге айтатын жетістіктеріміз де бар деп айтуға болады. Мысалы біздің университеттегі техник факультетінің жанындағы мамандықтар техникалық, ол мына газ, мұнай газ саласының өміріндегі, металлургия өміріндегі негізінде өзіміз мысалы тасымал транспорт саласындағы